Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен морозилкада осылай болгар бұрыштарын қатырамыз. Болгарларды екіге бөліп аламыз. Бір бөлігін осылай тазалап полностью екіге бөлеміз, ал бір бөлігін тек қана тазалаймыз, бірақ екіге бөлмейміз. Алдымен осыларды реттеп алайық. Вот, енді осылардың барлығын енді осылай тамаққа қалай турайсыздар. Кубик болса, соломка қылып осылай майдалап турап шығатын боламыз. Дәл осылай ортасынан бөліп турасаңыздар да болады. Қысты күні ол өте ыңғайлы, аласыздар да тамаққа қоса бересіздер. Мен жарты бөлігін осылай турап саламын, жарты бөлігін жай ғана ортасынан бөліп саламын, ал қалған бір пакетін немесе екі пакетін целый, яғни бүтіндей тазалап саламыз. Ол қысты күні морозилкадан алып голубцы жасай салғанға өте таптырмас идея. Менің алдыңғы видеолардың қатарында осындай болгар бұрыш мен қызанақты араластырып мясорубкадан өткізген түрі де бар. Ол дәл осындай, бірақ тамаққа тек сұйық тамақтар, яғни сорпаларға дәм беріп, рең беру үшін ғана қолданамыз. Соны да жасап көрсеңіздер болады. Осылай бар болгар бұрыштарын турады. Өздеріңіз білесіздер, тура жаңағыдай салсаңыздар да болады. Бірақ маған қыста оңай болсын деп осы тарапқа жылда. Вот енді ана жақта екі тарелка бар. Енді оларды үлкен морозилкаға салдым. Енді мынаны үйдегі морозилкаға салатын боламын. Негізі бұлай салудың қатты керегі жоқ. Сразу пакетке салып, оны морозилкаға салып тастасаңыздар болады. Вот біздің бүтіндей салған болгар бұрыштарымыз. Бұлармен қысты күні жұмыс жасаған өте ыңғайлы әрі оңай. Міндетті түрде дәл осылай жасаңыздар. Қысты күні қиналмайтын боласыздар. Көріскенше күн жақсы. Сіздермен болған Анеля.